Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев жұмыс сапармен Арменияға барды. Дәл қазір осы елдің астанасы Ереванда ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының ұжымдық қауіпсіздік кеңесі өтіп жатыр. Жиын барысында халықаралық және аймақтық қауіпсіздік мәселелері талқыланып, ұйымның сессиялық қорытындысы жасалады деп жоспарланған. Сондай-ақ Армения мен Әзербайжан, Қырғызстан мен Тәжікстан арасындағы ахуалды тұрақтандыру жолдары қарастырылды. Кеңесте Қазақстан президентімен қоса ұйымға мүше Қырғызстан, Тәжікстан, Армения, Ресей мен Беларусь басшылары бар. Апталық, алтылық әуелі шағын құрамда жабық форматта сөйлесті. Айта кету керек, бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың президент ретінде қайта сайланғаннан кейін шетелге жасаған алғашқы жұмыс сапары. Шағын құрамда өткен жиын басында әріптестері мемлекет басшысын жеңісімен құттықтады. Сондай-ақ ұйымның жаңа бас хатшылығына қазақстандық Иманғали Тасмағамбетов ұсынылғанын айтты. Пользуясь случаем, хочу поздравить Касым Жомарта Кемелевича Токаева. Осы жағдайды пайдалана отырып, Касым Жомарт Кемелұлы Тоқаевты Қазақстан Республикасының президенті ретінде қайта сайлануымен құттықтаймын. Сондай-ақ, үш жыл бойы ұйымның бас хатшысы қызметін атқарған Станислав Зайс биыл өз қызметін аяқтайды. Үлкен алғыс айтамын. Келер жылдан бастап үш жыл бойы бұл міндетті қазақстандық Иманғали Тасмағанбетов атқарады. Мемлекет басшыларының бас қосуы алдында ұйымға мүше мемлекеттердің сыртқы істер және қорғаныс министрлері мен қауіпсіздік кеңесінің басшылары жиын өткізді. Ұйымның бас хатшысы Станислав Зайстың айтуынша, 20-дан астам құжатқа қол қойылады. Барлығы ұйымның ішкі және сыртқы мәселелерін шешуге бағытталған. Практически ежедневно возникают перестрелки на армяно-азербайджанской границе. Армения мен Азербайджан шекарасында күнде атыс болып жатыр. Осыған қатысты ұйым бірнеше рет жиын өткізді. Соның нәтижесінде Арменияға көмек көрсетудің жобасы мақұлданды. Ол ұжымдық қауіпсіздік және шарт ұйымының мониторингтік миссиясының ұсынысы негізінде жасалды. Тәжікстан мен Қырғызстан арасындағы ахуалды тұрақтандыруға да үлкен мән беріп жатырмыз. Бізде екі мемлекеттің ортақ мәмілеге келуіне ықпал ететін мүмкіндігі де тәжірибесі де бар.